Сәлем! Бүгін сіздермен complex object немесе күрделі толықтауыш тақырыбына нұсқа талдайтын боламыз. Бізде сізде, Мөлдір, алдыңызда сегіз вариант бар. Қайсысы дұрыс деп ойлайсыз, айта қойыңыз. Complete the sentence with complex object. The students so enter stop. A варианты және G варианты дұрыс деп ойлаймын. B вариант ше? Дұрыс емес сияқты. Сізде A және H варианты деп ойлайсыз тек қана. Так, бұл жерде бізде A варианты дегеніңіз дұрыс, себебі бізде C ну, so деген бізде сезім мүшелерінің етістігі болып табылады. Сол кезде бізде етістің, то есть екінші етістік либо ing, либо zero формада тұру керек. Ал сіз H варианты дұрыс емес, себебі бізде S мүлдем жалғанбау керек. Түсінікті ғой, иә? Даже если teacher, room болса да, үшінші жақта болса да, бізде дым да жалғанбау керек бұл етістіктен кейін. Сондықтан да бізде жауабы тек қана A A болады. вариант.